Тәртіп сақшылар мен ұстаздар мектеп оқушылары үшін полицияның кинологиялық қызмет орталығына экскурсия ұйымдастырды. Мұнда балалар қызметтік иттердің жаттығуларын тамашалап, мамандар жайында толық мәлімет алды. Кинологиялық қызмет орталығына экскурсияға 5 жастан 12 жасқа дейінгі 35 бала қатысты. Барлық санитарлық талаптарды сақтай отыра, полиция кинолог мамандығының қыр-сырларымен танысып қайтты. Қызметтік иттердің қылмыскерлерді ұстау барысындағы міндеттері туралы айтылып, оларды жаттықтыру кезін тамашалады. Облыстық полиция департаментінің кинологиялық қызмет орталығы өз жұмысын 2008 жылдан бастаған. Кинологиялық орталықта неміс, бельгиялық овчаркалар бар. Жалпы саны 53 қызметтік ит. Олардың 27-сі кинологиялық орталықта болса, 6-сы Петропавл қаласының полиция басқармасында, және қалған 26-сы аудандық полиция бөлімдерінде. 2020 жылдан бастап жұмыс істеп келемін. Жұмыс барысы осы жақсы болып өтеді. Осы әрдайым бізге көп балалар және ұсыныстар түсіп тұрады. Осы иттердің жаттығу бойынша және оның тәрбиелеу бойынша көп ұсыныстар келіп тұрады. Иттерді осы бүгін балаларымыз келді. Біз олардың қалай өмір сүрген және жұмыс барысымен таныстырып өттік. Орталықтың бастығы Самат Төлебаев оқушыларға қызметтік иттердің қылмыскерлерді тергеу барысында таптырмайтын көмекші екендігін атап өтті. Тәуліктің кез келген уақытында біздің кинолог мамандар қызметтік иттерімен бірге кісі өлтіру, ұрлық, тонау, есірткі, жарылғыш заттарды іздеу сынды қылмыстардың басында жүреді. Соңғы жарты жыл ішінде қызметтік иттер жедел тергеу топтарының құрамында 400 рет қолданылды. Олардың көмегімен 323 қылмыс ашылды. Используется по линии поиска взрывных устройств. То есть мы обслуживаем сигналы заложенного взрывного устройства, то есть либо обнаружение бесхозных пакетов, каких-то подозрительных предметов. Кинолог жұмысы зор еңбекті, үнемі өзін-өзі жетілдіруді, дене шынықтыруды, жануарларға қамқор болуды талап етеді. Понравилось, да, вам? Да. Да, это очень интересный опыт, сходить, посмотреть на сторожевых собак, ведь это все работа, это труд, и не только людей, работа животных, они очень стараются и трудятся во благо спокойствия мирных людей и для всеобщей пользы. Собаки очень интересные, красивые, приезжайте сюда посмотреть. Сколько раз? Я здесь был очень много раз. Эти собаки, они очень полезны. Они ищут преступников, следы наркотических средств, взрывные вещества. Собаки – это очень полезные как бы для сотрудников полиции. С помощью них раскрыто очень много дел. И собака – это очень умное животное, поэтому сюда надо много приезжать. Тебе понравилось, да? Очень. Экскурсия соңында балалар полиция қызметкерлеріне алғыстарын айтып, жазғы демалыстың жарқын естелігіне айналатынын атап өтті. Кинолог мамандар болса, болашақта ұл-қыздардың біреуі аталмыш мамандықтың иесі болып, елге адал қызмет атқаратынына сенімді. Алмагүл Тастанова, Солтүстік Қазақстан облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.